Заман темірдің ділін тапқандықы, өркениетті өрге бастырып отырғаны технологиялардың күн сайын дамуы. Шығыс қазақстандық өнертапқыштар да бұл істен қалар емес. Ғалымдар сандық интеллектіні дамыту мен мобильді роботтарды құрастыру бойынша жетістікке жеткен. Жаңа технологияны әзірлеу әрі пайдаға асыру қалай жүзеге аспақ, келесі материалда. Ғалыми зертханада жұмыс қызу, мақсат қоғамға пайдалы жұмысты аяқтау. Жоба авторлары жасанды интеллектпен жабдықталған мобильді роботтарды жасау үстінде. Мұндай роботтарды қолданса, көп жұмыс автоматтандырылмақ. Мұнда автоматты интеллект автоматты оқыту дайындалады. Жобаның ерекшелігі де сол. Мобильді роботтарды жасауда бізге қойылған міндет оларды кеңістікте бағыт-бағдар табалатындай, жол тауып дұрыс жүретінде етіп құрастыру. Бұл арбаларға қозғалтқыш орнатылған, басқару жүйесі навигатормен жабдықталған. Жүйелік оқыту әдістердің арқасында жол тауып діттеген жерге жете алады. Мамандардың айтуынша, мобильді роботтар түрлі салаларда жоғары сұранысқа ие болады деп күтілуде. Өйткені олар тәулік бойы ауа райына да қарамай кез келген мекенжайға түрлі затты тасып, жеткізіп бере алады. Біздің қаламызда өндіріс кәсіпорындары көп. Мұндай арбалар затты қоймаларға тасымалдауда тиегенде де ыңғайлы. Базарлар мен дүкендер мекемелерде жүкті таси алады. Тіпті медициналық орындарда пайдалануға келеді. Робот болған соң кез келген уақытта тәулік бойы қызмет көрсете алады. Жоба үш кезеңде жүзеге асырылады. Роботты толық аяқтап біткенше үлкен команда мүшелері үлес қосады. Алғашқы кезеңде біз роботты манипуляторды басқарудың бұрын жасалған алгоритмі негізінде мобильді басқару алгоритмін жасаймыз. Екінші кезеңде біз оны мобильді роботтарға қолдануды жоспарлап отырмыз. Яғни екінші кезең электрондық ортаны дамыту. Үшінші кезең мобильді роботтың прототипін жасау. Үш жылдан кейін жоба нәтижесінде мобильді роботтың прототипі дайын болуы тиіс. Мамандар атап өткендей, робот елдің кәсіпорындарында қолданылмас бұрын бірқатар сынақтардан өтті. Данияр Қайратұлы, Ирина Саникова, Елнұр Барайханов, Алтай Ақпарат.